кешіміздің жүргізушісі Нұрлан Мойапай. Тамаша, керемет, жібек жол арнасында түнгі студия бағдарламасы. Біз шоуымызды бүгін не істейміз? Бастаймыз! Қайырлы түн! Қайырлы түн! Жол арнасында түнгі студия бағдарламасы өз жұмысын бастайды. Қалайсыз? Нұрлан мырза! Оу! Неңіз қалай? О, бой! Күшті ма? Күшті. Д-витамин ше? Д-витамин де адамдарда жалпы Д-витамин аз болады екен. Соны қарап жүрі көрек екен. Мен жақында бұлай бәрін айтып берсем. Анализ тапсырсам қанынан Д-витамин аз дейді сізде. Ол не ол десем осы? Дәулет витамин. Білесіздер ме Д-витамин деген не екен? Күннен алатын витамин емес па, е? Мен білмейді кім, сол күн деп айтса. Көбінесе. Иә, көбінесе. Соны мен айттым, мен де қанша десем, сізде өте аз дейді, 16 дейді. А, нормально ғой дедім. Жалпы адамдарда қанша десем, 60-70 дейді да. Сосын мен айттым, а мен қайда дедім. Мен адамдарда 60-70 болса, менде 16. Қайда кетіп қалды десем, жалпы көп ойлануға, жаңа бір егерде бір қатты уайым болатса, сол жаққа кетіп қалады екен. Сондықтан уайымдамай. Сіз нені уайымдайсыз? Вайндарымызды алсайықшы десек. Вайндарымызды деп айтайын. Алсамыз ба? Ерді бітті. Қарта айтып кеткесін ба? Д витамин беріңдер. Жалпы негізі Ә витамині жетісіп тұрса, еркек адамға. Әзіл ма, Ә? Жоқ, әйел. Ааа. Бірақ бізді соңғы кезде мынау С витамині өте көп деп отырсың. Сонымен қандай тақырыпта бүгін? Бүгінгі тақырып қазақ елімен. Түркия емес, иә? Иә. Түрік елінің байланысы жайлы көп. Сауда саттықтан бөлек қазір біздің шығармашылық байланыста дамып кетті. Тамаша, Османның құрылуы телехикаясына біздің талантты актерымыз Берік Айтжанов түсті. Барлық жаңалықтардан оқыдық, естідік. Ол енді бізге қуаныш жаңалық. Өйткені осындай әлемде жалпы сериалдар көп түсіретін мемлекеттер көп емес. Иә, мысалы алатын болсақ, Бразилия, Бразилия, Индия, мүмкін Англия, Америка, Түркия. Өз 5-6 мемлекет, жаңа Кореяда бар. Жалпы сериалдар өте көп түсіреді. Жалпы осы сериалдар туралы, жалпы түрік әлемі, жаңа киноиндустриясы туралы қонақпен ары қарай жалғастырсақ әңгімемізді. Қарсы емесіздер ма? Әрине, қарсы емессіз. Онда қарсы алыңыздар, қошеметтеріңіз. Бізде қонақта танымал кино және театр актері Берік Айтжанов, қошеметтеріңіз. Тамаша, Берік Айтжанов, түнгі студия бағдарламасының қонағы, қошеметтеріңіз. Ал, Берік, мераба, насылсың? Ием, тәшекірлер, сіз насылсыңыз? Бой. Берік, жалпы, қайырлы түн, түнгі студия уақыт бөліп келгенін көп-көп рахмет. Айта кету керек, 10 жыл ішінде бірінші рет. Қош келдіңіз! Ыңғай солай келіп тұр енді, рахмет. Құрдың күй қалай? Жақсы, жақсы. Қазір қай жақтан келі жатырсыз? Қазір түсірілу балаңынан келі жатырмыз. Бір кішігірім қысқа метр фильм түсіріп жатырмыз. Алматы қаласында, е? Алматы қаласында. Жаңа сен айтпақшы, мераба, насылсын, тәшекірлер. Осы мен мұна Түркияға барғанда түркшем бітіп қалған, таусылып қалған. Соған қарамастан
Осман, құрылыш Османға шақырту алдық. Бірден айта берейіне. Қалай шақырдыңыз? Соған келе жатырмыз ба? Біз жалпы осыдан... Соған айта берейін. Бәкен дайындалған. Соған айта берейін, уақытым жоқ. Шынмен де, Бәкеннің уақыты жоқ. Әген уақыт жоқ, шымен бұлай инстаграмнан біз жалпы араласып тұрамыз, көріп отырамыз көп деген жобаларда, үлкен-үлкен жобалар, сондықтан да уақыт бөлкеген рахмет. Жаңа Дәулет айтып жатыр, біздің түнгі студия екі ғана адам келмеген екен, ол Берік Айтжанов пен Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев. Әге, тағы да қош келдіңіз дейміз. Рахмет. Енді жалпы осы сериал туралы айтып жатырмыз, бәріміз қуаныштымыз. Өткені мысалға бір өзіміздің футболшы, ойыншымыз бір Бешикташқа барсын, шетелге қуанамыз ғой. Сол сияқты біздің актерымыз шетелдің жаңағы Түркияның мықты сериалдарына ойнап жатқанын қуанамыз. Жалпы қалай шақырту алды? Неден басталды? Неден басталды? Есіңде болса, осыдан бір үш жыл бұрын біз Стамбулға Қорқыт фестиваліне барғанбыз. Қорқыт ата фестивалі. Есімде, есімде. Сол кезде жол түсіп, енді ең алдымен бірінші адамда ой болады, одан кейін мақсат қоясың, сосын әрекет басталады. Сол бір бес күннің ішінде біз Райым деген жігіт бар, каскадер. Сол Боздақ фильмінің құрылыш Османның түсіріліп жатқан алаңына шақырып, Боздақ Мехметпен танысып, сөйтіп шақырды қолған. Содан... Ол кісі продюсер, да? Ол продюсер, иә. Бірақ бір условиясы болды, түркше жақсы білуін керексін деді. Содан араға бір жыл салып, бір жылдан кейін әрине сиомкамен түркшеге уақыт болмады. Сол жаңа айтып отқандай насылсын, ием тәшекір едірем, сонымен түркшем бітті. Сөйтіп, не істеймін, қалай оқиым мынаны, құлаш-құлаш текстер, кейіпкердің жаңа кірген кезі, ол өзінің қайдан келгенін, қандай қолбасшы, кім артында кім тұр, қанша әскері бар, қайдан келді, қайда бара жатыр, бүкіл саясатын айту керек, таныстыру. Төрт серия ма, бес серия. Бірден содан бастат, бірінші күні түріктердің бір ерекшелігі, олар сериалды тез түсіреді. Өзің кино саласында болғасын, білесің ғой, бес күннің, алты күннің ішінде, екі сағат, екі сағат, 15 минуттық таза материал шығарады. Естідік, е? Я, жылдамдықтары өте тез. Көрімдеге тағы да айтып кетек, екі жарым сағаттық серияны 4-5 күнде түсіріп тастайды. Ойлаңыздар. Біз 120 минуттық киноны... Бір екші ай түсіресің ғой. Мен бұны айтайын деп атқан себебім, дам кеткендері ғой, түріктердің барлығы, дайын, свет, бәрі тұр деген сияқты. Былай қарасаң, бұның да артықшылықтары бар, кемшіліктері бар. Мына материалдық жағынан қарасаң, бізден бүкіл фильмдерден болсын, сериалдан, сериалды айтпай қойым біздің сериалдарды. Біздің фильмдерден бір төрт есе көбірек, төрт есе көбірек қаржы, төрт есе көбірек техника, төрт есе көбірек адам жұмылады. Сондықтан, бұларда енді қалай айтамыз, қаншама жылдан бері түрік сериалдары, мына ислам әлемі бойынша көбінесе өзінің көрермен тапқан. Сондықтан бұларға өзінің материалын басқа елге сату ешқандай қиындық туғызбайды. Оған сұраныс көп. Оның үстіне түріктердің өзінің телевидениесі кәдімгідей қомақты қаражат қалып алады әр сериясын. Сондықтан осындай қаражаты бар, осындай мүмкіндігі бар. Арғарай менің айтайын дегенім, бірінші күні келдім, бір күн бұрын келіп тексті алдым, түркше білмейм, сонымен сол насылсынан біттік. Нұрғиса Әлмұратқа хабарластым. Режиссер. Иә, өзіміздің бауырымыз Түркияда екі сезон сериал түсірген жалғыз. Соған хабарластым, хабарласып текстін жіберіп, ойбай не істеймін, мынаны қалай айтам деп, Нұрғиса саспа деп, саспаңыз деп қойды. Сонымен жаттай бастадым. Сенесіз бе, 5-6 күндей, енді мен үшін площадкаға, түсірілім алаңына сөзін жаттамау, немесе дайын болмау келу, менің кәсібилік деңгейімнің төмендігі, менің намысыма тиеді.
Мен ондайды ал осы Қазақстанда басқа елдерде орысша түскенде ондайды жібермеймін. Ал түрік тілі болғасын кішкене қиындық туғызды. Содан 6 күндей күні түні демей жарты сағат сайын будильник қоямын. Ана сөздерді жаттау үшін. Оны не айтып жатқан енді бірінші кездер енді танысып жатқанда білмейсің ғой не жазылып жатқан. Сөйтіп Нұрғиса маған диктофонмен жазады, жазып береді. Мен ананы оқимын, ананы тыңдаймын. Сонымен қайта-қайта сөйтіп 5-6 күннің ішінде 5 килограмм лақтырып жүрдім. Асып кеттім кәдімгідей. Не болады? Егер арықтан десеңіздер, Джека десеңіздер. Сонымен 5-6 күндей сөйтіп жүрдім. Әйтеуір 6-шы күні үйге достарыма хабарлап, кәдімгідей кішкентай бала сияқты еркелеп, үйге қайтқым келіп тұр деп, немене келдім деп, ондай да ой болды. Содан бір адам қиналғанда, қысылғанда бір ебін тауып, бір амалын табады ғой. Сендер өздерің, сендерде инер бар ма? Құлақтарыңа тағасыңдар ма? Инер? Иә, мынау. Бар ғой? Бар, шнурсыз, сондай бір наушник. Сөйтіп, мен ана тексті Нұрғисаның айтып берген, оқып берген текстін өзім мәнерлеп оқып, тура Нұрғиса сияқты акценттерін қойып, паузаларын қойып, сөздігі алып, әйтеуір үйтіп-бүйтіп аударып, сөйтіп, бүкіл текстерімді жазатын болдым. Бұл лайфхак, егер сөзді ұстамасаңыздар, өстіп наушникпен пайдалансаңыздар болады. Өзің даусыңды естіп отырсың, иә? Өзіңнің даусыңды естисің. Ринат деген бауырымыз бар, Қазақстанда Номад Станстың каскадері. Сол жақта істейді, жұмыс істейді. Соған бүкіл сценарийді беріп қойдым. Партнерімнің сөзі біткенде менің сөзімді қосады. Сол сөзбен мына жақты естіп отырып, өзімнің даусымды естіп отырып, сол түркше кәдімгідей сөйлей бастайсың. 6-шы күні бірінші рет соны қолданғанда режиссер, группа, топ алаңы, актерлар, аң-таң, бұл қалай 5-6 күнде жаттап алды ма, кәдімгідей машықтанып алды түрік тіліне. Айттым ба, менде уақыт жоқ деп. Менде уақыт жоқ, қазір Грецияға барам керек. Сөйтіп жаным аман қалды. Бірақ бір 2 айдан кейін ол да керек болмай қалды, өйткені ақырында үйреніп кеттім. Берік мырза? Егер байқасаңыздар, Құрылыс Османда мен бірақ сахнасында бар бас киімсіз жүргенім. Қалған жерінде мынандай малахай бас киім киіп жүремін, өйткені құлағымда наушник бар. Солай. Оны рұқсат берді, жалпы? Олар қуана-қуана қарсы алды бұндай идеяны. Негізі менің алдымда Өзбекстаннан актерлар келген, сосын тағы да бір жерден шақырыпты, қатты бір қиналыпты, сөйтіп текстерін әйтеуір эфирға жібергенде астынан субтитр жіберетін болған. Өз тілінде сөйлей береді, бірақ субтитрмен. Ол құлаққа сізге кедергі болған жоқ па, актерский ойнауға? Мен бұрын бір 7 жылдай дубляжда істедім, сондықтан маған қатты бір кедергі. Жалпы бір құпияны білдік, рахмет Берік аға. Егер сіз Берік Айтжанов мырзаны көшеде бас киіммен, малақаймен кетіп бара жатса, бұдан кейін білесіз наушникпен жүрген құлаққаппен. Берік аға десеңіз, ол тыңдамайды, естімейді. Тамаша қошеметтеріңіз. Осы маған қызық болған, өйткені басқа индустрия, басқа режиссер, басқа стиль. Жалпы стиль туралы қаншама киноларда осы жерде түстің, Түркияның ұнады ма? Айтып отырмын ғой, Түркияның ерекшеліктері бар, айтатындары бар. Мысалы, плюстарын айтайық та? Жалпы елде ма жоқ киноиндустрия? Жоқ, киноиндустриясында. Мысалы, бізге салса, там ақ жанынан болсын, жаңадан актер келіп отыр, сізбен қалай қарсы алды, жалпы осы түріктердің арасында сізге бір болады ғой, осы маған жігіт жақсы көмектесті деген сияқты бір әріптес. Айтып отырмын ғой, Түркияның киноиндустриясы біздің киноиндустрияны алғанда бір 4 есе көбірек деп есептей бер. 4 есе, қай жағынан алсаң да, гонорар жағынан да, қаражат жағынан да, бүкіл декорация жағынан да. Бізге қазақтарға түріктердің қарым қатынасы көзқарасы өте жақсы. Қазақ деп, кардеш дейді, ата жұрт дейді, бәр жақсы қарсы алды. Сосын сен қандай ұлт болмасын, түсірілім алаңында кәсіби мамандығыңды, кәсібілігіңді көрсетпесең, сен
американец бол, түрк бол, бәрібір ешкім алаң группада жұмыс істеп жүрген адамдар разы болмайды ғой. Сондықтан тек қана өзіңнің еңбек қорлығың арқасында адам сөйтіп жағымды бола алады. Құдайға шүкір. Менен кейін мүмкін Түркия еліне басқа да өзіміздің әртістер бару мүмкін. Сондықтан артымнан бір жаман сөз ердірмей, қазақтың актерларын манандай жақсы былай жұмыс істейді дегенге соған сәйкес болуға тырыстым. Берік мырза, айтыңызшы, қазақтың донері тәттірек па, түріктің донері күшті? Салтанаттың сұрақтары басталды. Бұл кісіге жаңағы индустриеден қызықтырмайды, тек қана донер, майонез. Жоқ, бұйты жағы да болу керек. Шыны керек, мына бізде, біз кейде сұраймыз ғой, ташкентский шай, ташкентте болдым, ташкентский шай бер десем, де ондай жоқ дейді, ол не шай дейді. Тура сондай, донер, негізі түріктің донері Қазақстанда шыққан секілді. Өйткені Қазақстанда жасалатын донер немесе еті бөлек па, жоқ басқасы бөлек па. Әйтеуір мен ондай дәмді донер Түркияда жек көрмеппін. Әне? Айттым ғой, жаңа айттым. Жалпы, донерден өнерге қайтып оралай. Айбеттіңізді, айбеттіңіз. Салтанатпен қиын жұмысы. Дөнерден өнерге оралды. Дәулет айтты да, біздікі күштірек деп, соған сізден сұрау алайын деген ғой, сізден де Түркияға барып келдіңіз. Екіміз бір жерден жейміз ғой дөнер, десек. Жалпы, өнерге қайта оралымыз келіп отқан, жаңағы картинадан кейін, жаңағы телехикаядан кейін, басқа кинокомпаниялар, түркиялық. Ұсыныстар болып жатыр. Ұсыныстар, тарихи болмасын, заманауи. Айтып отырым ғой, Түркияда көбінесе сериалдар көбірек машықтанған, көбірек танымал киноға қарағанда. Соны байқадым, иә. Бірақ бұлардың сезондары, түріктердің сезондары сентябрьдің аяғында бірақ басталады. Сентябрь, сентябрьдің ордасы аяқтарында, сосын июньнің соңына дейін. Қазір шақыртулар түсіп жатыр, ұсыныстар түсіп жатыр. Сценарийді рольдерге қарап, таңдап, егер жақсы ұсыныс түсіп жатса, онда тағы да бару мақтимал. Берік мырза, енді сәттілік тілейміз. Османның құрылуы сериалы туралы айтып жатырмыз ғой. Сол жерде бізде ақпарат бар, сіз 115-ші серияда ғана пайда болады екенсіз. Сосын қанша серия болады сіз ол жақта? Біз жалпы 114-ін көрмей, 115-сен бастап кетсек түсінеміз бе біз? Оның алдында жаңа құрылыс Османда менің кейіпкерімнің атын Найман деп қойыпты. Жақында бір айта кетейін, жақында қызым Алисадан, Алиса Берік Айжанов кім деген деп сұрақ қойса, Берік Айжанов осындай актер, осындай жерген из рода племени Найман деп қойыпты. Сөйтіп Найман атандым. Мен 115-ші серияға келердің алдында сол Найман туралы бір 3-4 серия қайта-қайта, қазір Найман келеді, Найман келеді деп сөйтіп жазып қойыпты. Әйтпесе, менде де сұрақ туындаған, неғып Найман деп қойдыңыздар, басқа аттар құрып қалды ма деп. 115-ші сериясынан бастап, мен қателеспесем бір 17 ма 20 сериясына түстім. Қазір нақты есімде жоқ. Найман туралы сосын не деді олар? Найман енді бұлар Википедияны ашқан ба, Google-да жазған ба, әйтеуір келеді ау деген атты ғой сапты. Сосын мына бізде көбінесе бір үйренетін нәрсе бар да түріктерден. Түріктердің индустриясында, кино индустриясында идеология деген өте мықты жұмыс істейді. Олар тарихта болды ма, болмаған нәрсе ма, ондай шайқас, ондай кейіпкер болды ма, ондай қарсылас болды ма, екі әскер үлкен бір шайқасқа шықты ма, оларда қатты бір оған үңіліп, тарихшылар шақырып, бір 7-8 тарихшында отырысып қойып сценарий жазбайды. Ең бастысы бұларда мына телевизорда апта сайын шыққан 2,5 сағат, 2 сағатта кішкентай балалар, жас өспірім, өскелең ұрпақ, солар сіңіре берсе, осы Осман, Ертұрғұл дегенді ақырын
ана мен айтам кейде неге текстерін көп қайта-қайта сөйлей бересің, әрекет жасау керек қой деп. Енді біз эфирні мына уақытты бірден кеп нығыздығымыз керек бо. Оған тағы да бір айта кететін жайт. Бұны көретіндер көбінесе үйде отыратын үлкен кісілер көргенде кішкентей балалар қасында жүріп жүреді. Солар көрмесе де ананы тыңдасын, анау сіңе берсін. Осман осындай болған, Османды Ертұрғылды білесіздер, бір өлтіріп, бір тірілтті. Осман ешқашан жеңілмеген, бірақ былай тарихқа үңілсең, ондай үлкен бір шайқастарға қатыспаған, үлкен бір тарихи бір әрекет жасамаған, бірақ өздерін өздері дәріптей біледі, өздерінің бабаларын көтере біледі. Сондықтан өзің білетін шығарсың, Құрылыш Османның площадкасына, мен жоқта, Эрдоған 4 рет, 5 рет келген, қайта-қайта келіп, дұрыс жақсы нәрсе түсіріп жатыр. Президенттер. Иә. Қолдау өте жақсы мемлекеттен. Ал біз тамаша қошеметтеріңіз. Біз енді осы тарихи кинолар туралы қандай баға бере аламыз? Енді шынайы айта берейік, ешкімді ренжітпейміз ғой. Бізде енді көп тарихи кинолар өтпей қалды дейді, немесе жалпы сол сұрақ туралы. Неге Түркияның тарихын жақсы көрсете алады, бізде не жетіспейді? Айтып отырмын ғой, түріктер өздерін көтеріп көрсетуге ұялмайды. Өздерінің бір ақылға қонымсыз нәрсе кейде бір үндінің киносына құсап кетеді, бір сенбей отырып, біздің дүниетанымыз сондай ма, жоқ, көзқарасымыз сондай ма, біздің кинодағы сәл-сәл проблемамыз, біз сценарий барысында бір тура құдды бір документалды, архивті, документалды фильм түсіретіндей, игровой документальный фильм дейміз қой, соны түсіріп жатқандай, әрбір бүге шігесіне дейін, мынандай тиме болды, бұл тарелка болған жоқ, олар бұған қарамайды мүлдем. Әйтеуір жалпы ол ғасырда өмір сүрген ешкім жоқ, әйтеуір жалпылама, декорациясын істейді, костюмдерін тігеді. Сол костюм 4 жыл бойы, қанша болды, Құрылыш Осман бұйыл да түсірейін деп жатыр, 5 жыл бойы сол костюмді кие береді. Ешкім о жақта... Нәскейінде ұстырмайды. Ол кезде Осман мен ана кейіпкер кездесу мүмкін емес еді, өйткені тарих бойынша бұлай деп ешкім айтпайды. Бірақ сонымен қатар оны қазір көріп отырсыздар, бүкіл әлем көреді. Бүкіл әлем демей қойын, бірақ мұсылман әлемі арлау көреді. Катар бар, араб әмірліктері бар, Мысыр бар. Осы мемлекеттердің барлығы кәдімгідей сұрайды осы. Көп мемлекеттер, Канадада, Ресейде, барлық жерде Сүлейман великілерінде бәрі көріп шықты. Біз жалпы осы художник дейміз, осы кісілермен сөйлескен кезде, айтқам осы жалпы тарихи кино түсірген кезде киімді үтіктеп әкеп бересіздер ма деп алаңға сөз айтты. Нұрлан аға жалпы ол кезде үтік болған жоқ қой, олай жасауға болмайды дейді да. Егер Рим империясы киносын көрсетіп жатқан кезде анау Рим царицасы бар ма, плойкамен шығады ғой, ондай шашын жасап современный қылып, сондай утрировать етуге болады ғой деген сияқты ойлар болған. Бізде мынадан қорқады ма, бір художественный вымысел деген болады. Бір 30% бір ойдан шығарсаң, бірақ әдемі жерде кейіпкерді көтермелеу үшін. Мына мен өзің білетін шығарсың, түріктердің патриоттық сезіміне ешқандай күмәнім жоқ. Олар шынымен патриотты, анандай ура патриотизм емес, бір жасандылық емес, олар кәдімгідей мен түрікпін деп кәдімгідей мақтан тұтады. Сол көздерінен көресің, ана біз бір зілзала болғанда, неде жер сілкінісі болғанда сол кезде сол елде болған. Мен түріктердің ауыз біршілігіне, түріктердің бір-біріне деген жан ашыған өріп мен таң қалдым. Ондай нәрсе, үйренетін нәрсе, бірақ оған бірден келу қиын ғой. Енді олар басқа неде тұрып жатыр, біз басқаша, бірақ енді әр мемлекеттің, әр халқының өзінің жолы бар. Біз кі жаман емес, жайлап келе жатырмыз. Бірақ енді біз сен Түркияны мойындауымыз керек сериал кино жағынан. Ал Дәулет. Менде әңгімені бастайын деп тұрғаным, түрікшеңіз жаңа 5-6 күннен кейін 2 ай көлемінде әрі қарай жақсы үйреніп алдым. Менге
бірінші келген кезде қарай жақсы үйрендім дедіңіз. Енді сіздің жалпы осы Қазақстанда түскен көптеген жобаларыңыздың атауын мен түркше айтамын. Қай жобаны айтып тұрғанды сіз қазақша айтып беруіңіз керек. Біріншісі оңай. Трактор сүйрушінің ачқы. Өзің айттың енді оны. Тракторшының махаббаты. Өзің айтып жауап беріп отырсаң. Шыға тұрасыздар ма, өзім ойнап алайын. Сонда махаббат деген қалай түркше? Ашқы. Махаббат деген ашқы. Трактор емес. Иә, ғашығы ғой мына жерде, ғашығы. Иә. Кардешлер. Кардешлер. Ағайындылар. Ағайындылар, тамаша. Жалпы ағайындылар жақсы сериал болды. Сонда сериалдар қазір жоспарда бар ма? Білмеймін. Осы алтақ серия болды, қателеспесем, ағайындылар. Өте жақсы. Маған да жиі келеді осы сұрақ, ағайындылардың жалғасын түсіресіздер ма? Енді мен өзім продюсер болмағасын, ол фильмнің, ол проекттің режиссері болмағасын, мен ештеңе айта алмаймын, бірақ екінші сезонын бастаймыз дегенде, мен ол кезде басқа проектте жүрдім де, бас тарттым ол проекттен. Сіз өзіңіз продюсер болып көргіңіз келмей ма, режиссер болып деген сияқты? Қаншама тәжірибеңіз бар, бір драмалық кинода, тарихи кинода? Қазір Нұрлан өзіңіз сияқты продюсерлікке бет бұрып жатырмын. Құдай қаласа, комедия емес. Уф, бәрі түсіне біледі комедия. Комедия емес. Ойындаршы. Үлкен тарихи тұлғадан бастайық деп жатырмыз. Бұйырса, Ыбырай Алтынсариннің артындағы қалдырып кеткен мұрасы жайлы. Қашан? Қазір бірден айтпай-ақ қояйын алдын ала. Келесі. Сондай ой, қазір сценарий бітті, жазылып бітті, Құдай қаласа. Оныпта айта жатарым. Тамаша, тамаша. Сонымен ойынды ары қарай жалғастырсам бола ма? Құтайым сәттілік. Әне гиден йол. Әне гиден йол. Анаға апарар жол, дұрыс. Тамаша. Менен түркше қатты білмеймін аға, ренжібеңіз. Сен білетінде оқсай. Өзбекше гапырай. Сен білетінде оқсай. Бұйық, Боскрин, Шафаги или Шафаджи? Ондай кином жоқ сияқты дәулетсе. Не деген? Мен күршіме қарап айтып атқан шығарсы, ондай кином жоқ деп. Бірақ бар, Бұйық, Боскрин, Шафаги. Сонымен? Ұлы дала таңы. Бар ғой, ә? Қазақ қандығы жайлы. Йылдызлар бүйле хизаланиор. Йылдызлар бүйле хизаланиор. Жолдықтар тоғысқанды. Я так сложилась звезды. Жұлдыздар тоғысқанда. Енді біреуі. Депозито. Депозито. Сонда бұл... Қандай фильм? Түркше бұндай сөз жоқ па несінде? Жоқ, бар. Депозито. Депозито деген түркше. Бір сөз. Депозито. Депозито. Ликвидатор шығар? Жоқ. Оған келеміз деп айтып. Депозито. Осыдан кейін болады ликвидатор десе. Депозитке ойласың. Итальянша сөйлеп отырған сияқтысың. Сіз ұзын ғой айтылған ол түркше сөз ба? Депозито деген? Депозито. Түріктер солай елестететін болса. Депозито. Айта берейін. Айта бер, айта бер. Аманат. Сондай ма депозит? Сонда аманат түркше депозито, иә? Депозит деген сөз, аманат деген сөз ғой, банкке аманатта бересің. Содан алынған деп ойлаймын. Google переводчик па? Гуглау. Тамаша, кеттік ары қарай. Ары қарай. А, я, дён. А деген кино бар ма? А, я, дүн ба? Дүн. Аға байланыс. Я, гүн. Есімдер. Я, дүн. Бірдеңе дүние деген сияқты ма? Аға оралу. Возвращение ва. Бар ма онда жұмыс? Тамаша, қошеметтеріңіз. Дәуле, тағы бір ойындарың бар ма? Мен жоғалар... Берік Мұрзаны көп сайт жатады, харизманың амбасадоры деп. О, бағам, мәне жақсы сөрет. Қазақстанда деп. Қараңыздаршы деген сөрет. Мен маңдай фото жасай алмадым. Қанша мысалы бір әдемі жерге барасың ғой, бір жерге бар. Шетелге барың кезде бір костюм шалбар сатып аламын да, бүйтіп, образға кірем, бүйтіп. Болмайды ғой. Әйелім өзі айтады, апсаш дейді. Мұрын өзгерту керек па? Сақал өсіру керек па? Иә, Дәулет, не сұрайын деп едің? Қазір енді сақалға байланысты да бізде бірнеше картиналар бар, суреттер бар. Ол суреттерде біз осы елімізге танымал жұлдыздар, кино актерлар, бірі мүмкін сіздің әріптесіңіз, дос шарандарыңыз болуы мүмкін, немесе эстрада жұлдыздары болуы мүмкін.
сақал қойып көреміз бәріне. Жарасады, жараспайды, сіз шешесіз. Қыздар да бар маңызды. Аха, харизманың келбет ретінде сіз шешесіз. Сонымен Қайрат Нұртасқа қалай ойлайсыз, сақал жараса ма? Жарасады сияқты. Жарасатын сияқты. Жетке бәрі жарасады. Ай, білмейім. Ұлдығам да сақал қойсаңдар. Мынандай енді қиындау, мұрты кішкене бағынбай кетіпті. Еріксіз. Келесі. Әрі қарай. Жанбай. Жанбай, Жанбай. Да. Жарасады. Жарасады? Иә. Көрейік. Қалдырамыз ба? Негіз келеді, жарасады. Дұрыста монтажын жасаса келеді. Ойымша бір табыр басқа сақалдарда көру керек еді. Аха, аха. Иә, бір Димаш Құдайберген. Жарасады. Жарасады. О, бір сақалды бар жерге. Жалпыз бізде художникті бірақ сақал бар ғой интернетте. Келесі. Айқын. Жарасады, ер жігіттің бәріне жарасады. Бәріне жарасады дейді. Онда... О, да, мынау Димаш сақал емес па деді. Дәулет Нижанов. Әбілқас деп шатастырып отырсың. Дәулет. Аяз ата. Үшін басқаша өзгеріс. Аяз ата емес, но қорбаба болды. Кеттік. Келесі. Нұржан Керменбаев деп шатастырып. Жараса ма? Жаңағы. Әпедем жарасыптыр. Ей, өспейді мәл жерде тұрсын, өзің жалт сетатсын. Сонымен біз рұқсат бердік деп ойлайым. Кеттік сақал өсіруге кірсейік десең. Рахмет. Тамаша, қош көрдіңіз. Енді бір ғана сұрақ қойғым келіп тұр, аға, рұқсат болса, театр әлемі. Жалпы осыдан біраз уақыт бұрын сіз оқушыларды қабылдадыңыз. Театр не болып жатыр? Өзіңізге белгілі қазір жеке меншік театр дейміз бе, жеке меншік дейміз бе? Қалай? Шағым сияқты басқа да жиналған жігіттер, әріптестеріңіз, немесе сондай бір жеке театрмен, гастрольдеу, спектакльмен. Театр не болып жатыр? Театр, мен әлі сол Мұхтар Әуезов ұлттық театрдың құрамындамын. Бір-екі спектаклім бар. Мына биыл студенттерім дипломдарын алды. Биыл? Қазір, иә, курсты тәмамдадық. Қазір әрқайсысы бір 90% театрға орналасты өзіміздің республикамыздың театрларына. Қазір негізі өнер жолды бастамай тұрып мен өзіме приоритет дейміз ғой, маңызды нәрсені бірден қойып алғам. Мен өнерге кино үшін келген адаммын. Ешқашан бір өтірік айтып көрген жоқпын, театрды кинодан көбірек жақсы көрем деп. Кино менің махаббатым. Театр менің қазір кинодағы жетістіктерім, актер шеберлігім барлығы театр іргесінде, театр қабырғасында қаланды. Арғарай менің бір жеке театр ашу мақсатым жоқ. Айтып отыр бой, мен қазір Нұрланға конкурент болмасам да, бірақ продюсерлікке бет бұрып жатырмыз. Сәттілік. Берік Мұрза, ойын ойнаған жақсы көресіз бе? Ойлам қазаңды бет. Ойын ойнаған жақсы көресіз бе? Жалпы, Берік айтшам, өнерден бөлік, кинодан бөлік, қандай хоббиің бар? Менің... Осы сұрақты жиі қояды. Достарым, сен нені жақсы көресің? Бильярд ба, футбол ма? Мен білем өзің футболдың жанкүйерісің. Балық аула ма, жоқ, аңшылық ба? Мен негізі табиғатым, тыныштықты, отбасылық бір кішігірім вайп. Крупта дейміз ғой, үйде отырған жақсы көрем, көп шыға бермейм. Қызыңыздың фото, да? Иә. Дәулет айтып отыр ғой, 10 жыл болып осы передачаға, бағдарламаға шақырту алып жатырмын. Бірақ егер байқасаңыздар, мен көп интервью бере бермейм. Оның бір айта кетейін, бір ғана себебін. Мен
негізі телекамерадан, кинокамерадан, театрдың сахнасынан ешқашан бір қатты қобалжып, бір аяқ қолым дірілдеп, үйтіп көрген емеспін. Енді алғашында бір жаңа-жаңа қадам бастағанда әрине болды, қобалжу камераның қай жағына қарайсың. Ал мына телевизияның камераны көрсем, бітті бір өзімді бір ыңғайсыз сезінем, бір өзім емес сияқты болып тұрамын. Сондықтан шығар, мүмкін көп интервьюға шыға бермейтінім. Бірақ десе де бізге келіп, бізбен бүкіл ойыңызбен бөліскеніңізге, біз сізге өзіміздің және көрермендердің атынан үлкен алғыс айтамыз. Көп рахмет. Жалпы бағдарламамыз ұнады ма енді? Жарты сағаттай, бір сағаттай әңгімелесіп отырмыз. Жалпы қалай қазір, уайымдау бар ма, қобалжу, студиямыз қалай ұнап жатыр ма? Міне енді-енді өзіме келіп отырмын. Енді-енді сөйлесуге, енді ары қарай сөйлесе берсек. Онда басынан бастайық. Басынан бастайық. Қошеметтеріңіз, Берік Айтжанов. Мераба, насылсың? Түркия қалай, Түркия? Түркия, чоқ гүзел. Түркияда жалпы барлығы, Түркия барған кезде футболды, немесе саясат, немесе футболды әңгіме қылады. Сол жақта жұмыс істеп жатқан кезде кімге жанкүйер? Бешикташ, Галатасарай, Фенербахче? Нұрлан, қазір айтсам, ренжисің ғой. Мен мүлдем футболға жоқпын. Мен футболды көрмеймін, әлем чемпионатын да көрмеймін. Ойбай. Месси бар екен білмейсің. Месси білем, өйткені кенже ұлым қатты соның жанкүйері. Мессидің Роналдыны білем, сосын болды-ау деймін. Тамаша, рахмет. Енді сұрақтармен көп қинамайық. Жалпы бізден түнгі студия көңіл күй көтеретін бағдарлама болғандықтан біз кішігірім қонақтармен ойын ойнаймыз. Қарсы болмасаң ортаға шақырамыз. Біздің жобамыздың серіктесі нарықта Kcell және актив брендтер ұсынған қазақстандық мобильді оператор ол Kcell. Айта кету керек, Kcell бұл тек мобильді оператор ғана емес, сонымен қатар еліміздегі ең ауқымды 5G жабыны ОГО бонус адалдық бағдарламасы бар, алғашқы цифрлық бан, онлайн дүкені бар, мобильді супер қосымша және тағы басқалар. Kcell. Қошеметтеріңіз, құрметті достар, жалпы түнгі студия бағдарламасында осындай кішігірім ойын ойнаймыз. Дәулет, қандай ойын бұл? Бұл ойын сізге, бізге көрермендердің біразіне таныс. Біз ойнадық, иә. Берік мырзаға түсіндіре кетейін. Қиын емес, мына шардың біреуін аласыз, ептілік керек болады бірақ. Байыппен, асықпай, асықпай, мысалы, дәл осының бірақ теске кірген нұсқасын. Әзірге рекорд Нұрлан мырзада ғана, иә? Жайдарбек ағамызда рекорд мен қателесіп. Төртеу. Төртеу. Иә, одан артық болған жоқ. Бірінші болып бастайтын Нұрлан мырза кет. Мен көрсетейін, иә? Мен бір-екі рет ойнағам. Бесеуіне әлі ешкім жеткен жоқ. Ал, қошеметтеріңіз. Кеттік. Жеті шардан, екеуі пробный. Миссия, Том Круз. Зонайды Қошеметтеріңіз! Бес шар беріледі. Жетеу. Жет шар беріледі. Енді жетеу үйгені үшінеді ғой басын. Қайты шығы. Екеуін кеш қаламыз. Сәл төменірек. Әй! Әй! Екеу кетті, ал кеттік. Үшіншісі. Төртісі. Байқау керек. Соңғысы ма? Жетіншісі. Соңғысы.
Браво! Өте қиын екен. Нұрлан мырза, әзірге сіз бірінші орындасыз. Келіңіз берік мырза. Шарлар жете ма? Жетеді. Ау. Нұрлан мырза, мүмкін лайфхактарыңызды білесіз. Лайфхак мына жерден шығады ғой, соны абайлау керек. Шар бар ғой. Жете ма? Как мына жерге кетеді, бітті уже. Қошеметтеріңіз берік айтсын. Жеті шар. Қошемет. Не раскачивай, не раскачивай. Да. Оба. Да. Өз барат. Ага, беси уголда. Хорошо. Сейчас играем. Ага. Қошеметтеріңіз, қолдауларыңыз. Кетті. Дөртеу. Давай. Аспаймыз. Шанс сейда. Кет. Үшеу қалма? Екеу қал. Ай. Алдап. Өтіре салайын деді ғой. Біреу. Аспаймыз. Аспаймыз. Качайыз. Аспаймыз. Да. Оста, мүмкіндік бар сияқты. Ай. Аспаймыз, до конца. Браво! Біре соңызды. Біре оғалды. Есептелінет. Это цып салу. Аспаймыз. Аяқ жағында. Екеуін көреген, аяқ жағында. Ебін табу керек. Екеуін көрек. Бірақ енді бұл ойынға сізге бейтіп амалын табуға наушник көмектеспейді. Жақсы, кедергі болмаймыз, күлдіртпейміз. Ай. Аспаңыз енді сәл, аспаңыз. Байқаңыз. Ай. Бол. Тамаша, берге айтшаңыз, қошеметтеріңіз. Рахмет. Біз енді екі-үш рет ойнадық, сондықтан да кешірім сұраймыз. Тағы ойнағыларыңыз келсе, біздің үйге. Мынаны бер жіберемін Стамбулға. Сонымен ойын аяқталды, жеңіске жеткен өзіңіз енді. Кешірім сұраймын енді. Бұл енді бір екі-үш рет ойнағаннан кейін жаттыққан. Тамаша түнгі студия бағдарламасының қонағы Берік Айтжанов мырза. Қошеметтеріңіз. Уақытыңызды бөлгеніңізге рахмет. Кездесіп тұрайық, жаңалықтарыңыз көп болсын. Қуаныштымыз. Рахмет.